güçlüyüm. Ama sonuçta da bu ölde şakan hani çempiyonlara kalpler oradan gücü geliyor. Bunun gücünü çıktı kapatalım silip gitti. Biz kız. İlker sonunda her bitti. Gözümüz yetti. Göz altımızda. Tıp silip gitti. Tıp silip kapıda boşluğumuzda. Hani gitti gidi. Bu da orada şuradan gücü çıktı. Silip gitti. Kapıda bakıldı. Onda bu da. Bu canlıydı var. Bildiğin ilk kapıda canlıydı. Kayastırdı. Boksta kezdi. Orada yarın bağlaşkan olsa. Boksudur olsa. Allah'ın onu dedi. Çıktı. Tamsın. Bakı yıllara şu canlıda şu yıllara bu anda kaçırlarında kaldırılır bakı yıllara cası var çok. Bu sonra şunlarla statistik kaldırılır sürüp olsak Болгария боксшылары арасындағы 2009 жылғы дуларды өткен әлем чемпионаты Дэдлин Талатлиев 24 келі салмақ дәрежесінде бас жүлдені жеңіп алған. Есімізде сол дуларды өткен сол жастар Дэдлин Талатлиев алда дуар концертін оқып ресей боксшысына Самсон Кеткенді осындай контенттеріміз де бар. Ал Бакуде өткен 2011 жылғы әлем чемпионатында Болгария құрамасы Тундеросы деген сауал туындайтын болса айтайық бірде бір болгариялық боксшы финалға шығарған жоқ тіптен болгарияның өкілдерін біз жартылай финалдық бәсекеде байқай алған жоқ едік яғни ширек финалда да тіптен болгарияның бірде бір боксшы жете алмады яғни бакудегі әлем чемпионатында болгариялықтар тым сүземіз өсіп деп айтуға толықтығымыз бар қазір екінші раунд аяқталды сонымен қоса лондонда өткен олимпиада ойындарында болгария құрама командасының қадамы сәтті болды деп айта алмаймыз олар тек бір ғана қола медальды қанағат тұтқан екен қола медальды иеленген 91 келі салмақта Дэрил Пулев жартылай финалда Рейнольд Александр Усиктан